Шара көптен күткен асыл тұқымды қойлардың жәрмеңкесінен басталды. Жергілікті Еділбай қойынан бастап, шетелдік Гисар және отандық ғалымдардың еңбегі етті мерін осыта осында. Шопан ата тұқымдарын асылдандыруды қолға алған ғалымдардың мақсаты қойдың саны мен сапасын арттыру. Терісі мен жүнін өз елімізде сұрыптап, сұранысты қанағаттандыру. Биязы жүннен неге біз нетпейміз, одан мата жасамаймыз, неге костюм тікпейміз, неге мына қара қойдың жүнін мына құрылысқа, құрылыстың материалына неге бермейміз, неге одан киіз жасамаймыз, неге қазақ белгілі өзіміздің бренд қазақ үйіміз, неге Израиль или басқа мемлекет алып отырып, оны көрсетіп отыр, неге өзіміз біз сондан қолға алмаймыз. Өзіміздің өнім осыны іске асыратын болса, үлкен шикізат осында тұр. Арзан ғой, басқа жердің біреуінің қалған, бір елдің қалған шикізатын әкеп өзімізде бірден істеген боламыз. Болашақта осыны өте бір еске алатын жағдай. Шикізатқа жетер не бар өзімізге? Елге кетіп жатыр. Қазір енді қырғыз өңдеп жатыр. Қазақ осы жөннен, осы жүн өңдеу, тері өңдеу жөннен арттамыз біз. Оны енді бәріміз мойындаймыз. 100-ші номер. 110 мың берді. 150. 170 берді. Бәрекелді. Жәрмеңке аясында көптің көңілінен шыққан шараның бірі асыл тұқымды қойларды сатудан өткізілген аукцион. Елімізде тұңғыш рет ұйымдастырылғанына қарамастан, аукцион жоғары деңгейде өтті. Бәс саудаға 180-ге жете қой қойылды. Шығарылған қошқарлардың алды 1.100.000 теңгеге, арты 60.000 теңгеге бағаланды. Ол бір қой, бір қошқар 50 қойға дейін шығарады ғой. Так что қымбат қаласың. Зато кейін соның жемісін жейсің де, сондай таза қанды қошқарлар қойлар аласың. Сол үшін қошқардан аямау керек деп өзім ойлаймын. Ғалымдардың айтуынша алдағы 5 жылдықта Қазақстанның шетелдерге ет экспорттау әлеуеті барынша артпақ. Мысалы 2026 жылға қарай еліміз Қытайға 202 мың тонна, Малайзияға 46 мың тонна және басқа елдерге де сәйкесті мөлшерде ет жөнелтпек. Бұдан өзге саулықта 3 жылда 5 мәрте төлдететін технологияның қолданысқа енуі де отандық қой шаруашылығын жаңа белеске көтерілгенін білдіреді. Бұның барлығы, мәселенің барлығы біздің атауларды кәсіп жалғастыруымыз керек. Бұны біз тоқтатпауымыз керек. Әрқашанда малдың сапасын арттыруымыз керек. Сол үшін біз жиналып отырмыз. Осы малшылардың көңіл күйін көтеріп, соларға жақсылық жасап, соларды көтерсек, ертең біз етті де жейміз, атауымыздың кәсібін арға жалғастыра береміз. Шара соңында саналы ғұмырын отандық қой шаруашылығының дамуы мен өркендеуіне арнаған ғалым Қилыбай Үсенұлы Медеубектің тұлғасына бюст қойылды.